Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер, сіздермен бірге мен Жанат Көшкінбай, әдеттегідей кешкілік эфирде шындық пен бетпе-бет бағдарламасы. Бүгінгі біздің бағдарламамыздың қонағы Орал қаласының ветеринария бөлімі басшысының міндетін атқарушы Ислиев Асқар Ғазезұлы. Асқар Ғазезұлы, біз бүгінгі тақырыбымызда жалпы адамдар мен жануарларда қатар кездесетін аурулар туралы, жалпы мал аурулармен күрес жөнінде әңгіме қозғайтын боламыз өзіңіздің салаңызға қатысты. Алғашқы сұрақ төмендегідей. Қазіргі таңда тұрғындарға малдан жұғатын аурулардан сақтандыру мақсатында қандай жұмыстар жүргізіп жатыр? Орал қаласының енді ветеринария бөлімінің басты атқаратын қызметі қала аумағындағы мына халық денсаулығын, жануарлар мен адамдарға ортақ ауруларды қорғауды ұйымдастыру негізі. Сонымен қатар ветеринария саласындағы мемлекеттік саясатты іске асыру. Енді жаңағы сіз айтқан сұрақтар бойынша болса, ол деген енді бүкіл осы ауруларға қарсы, жаңағы адамдар мен малға, ортақ ауруларға қарсы біздерде бюджеттік жаңағы жоспарға байланысты жүреді. Бұл жаңағы эпизодиялық шараларға қарсы қолданылатын іс-шаралар. Бұл жаңағы бюджеттік программада белгіленген ақшаға бөлінеді. Сол ақшаға байланысты жаңағы ауруларды тексеру, оған байланысты егу жұмыстары жүргізіледі. Жалпы адамдар мен жануарларда қатар кездесетін аурулар қандай аурулар бұлар? Қатар кездесетін ауруларға көбінесе жататыны мына бруцеллез ауруы, туберкулез ауруы, сібір жарасы деген өте қауіпті ауруы бар. Сонымен қатар гельминттік жұқпалы аурулар, гельминттік аурулар бар. Көбінесе гельминттік аурулар енді ол иттерден және сосын мына жануарлардан да жұға береді. Жаңа өзіңіз сөзіңізде айтып қалдыңыз бруцеллез ауруы деп. Әсіресе осы бруцеллез ауруы жиі кездеседі. Мал ұстап отырған ағайын жақсы біледі. Алдындағы малынан жаңағы сатып жіберіп жатасыздар, етке тапсырып жатады. Осы аурумен күресте қанша бюджеттен қаржы бөлініп келеді сіздерге? Қала аумағындағы ауылдық жерлерде. Бұнда тек қана бұл бір ауруға бөлінбейді. Біздерде бюджет бойынша жаңағы осы іс-шаралардың бәрін атқаруға жаңағы бюджеттен 10 миллион жарым ақша бөлінді. Осы бүкіл іс-шараларға. Соның ішіндегі жаңа егер бруцеллез ауруын айтып өтетін болсақ, бұл бруцеллез ауруын әрбір малдың өзінен қан алынып, оны лабораториялық тексеруге жіберіледі. Сол тексеруден өтіп келген малда жаңағы бруцеллез талшықтарын тапқанда барып, ол бруцеллез деп айтылады. Ол енді бруцеллез ауруын жаңа анықталғаннан кейін ол малдарды біз мал сою пункттеріне өткіздіртіп, сол жерде үкіметтің жаңағы сол мал сою орындарының 70% ақшасын сол жерде өтейді, қалған 30%-ін мына қалалық бюджеттен беріледі. Ол жыл сайын осы соңғы жылдары жасалынатқан іс-шара, көбінесе біздер бұрын жаңағы ірі қараға да беріп жүрдік. Енді биыл ірі қара емес, тек қана қойға беріліп жатыр бұндай жаңағы ақшалар. А қалған нені ірі қараның малының етінің шыққанына байланысты ақшасы түгел төленіп тұр. Жалпы осы бруцеллез ауруымен малды ауыртпау үшін қандай шаралар қолдану керек әр тұрғын? Бруцеллез ауруы енді ол негізі қан ауруы. Оны ауыртпаймын деп, оны көрінбейтін ауру ғой, ол деген жұқпалы. Жаңағы біздер жыл сайын жаңағы малдан қан алып осы іс-шараларды өткізген кезде, оны уақытында жаңағы шыққан ауруға байланыс ауруды сол дер кезінде оқшаландырып, оны жаңағындай сою пункттеріне өткізу. Тезірек қарап, тезірек өткізу, ол жаңағы әрмен қарай ол аурудың тарауына жол бермеу деген сөз. Яғни қауіптің алдын тек қана солай алуға болады, иә? Иә. Қауіптің алдын тек солай аламыз, иә? Тек қана сондай іс-шаралар, мен қазіргі кезде тек қана сондай іс-шаралар алдын ала жаңағы тексеру жолдарымен. Жақсы, рахмет. Мен көрермендердің есіне сала кетейін, біз тікелей эфирде жұмыс жасап тұрмыз. Егер тақырыбымыз қызықтырса, өздеріңізді мазалаған сұрақтар болса, көгілдір экранда көрсетілген телефондарды теруді ұмытпаңыздар. Біздің қала тұрғындары үшін ең өзекті болып тұрған бүгінде көшедегі иттер, әсіресе қыс мезгіліндегі, сосын әсіресе жаңа мысықтар, күл қоқысын маңайын торауылдап жүретін. Ата-аналар үнемі шағымданады, мектепке бара алмайды баламыз, қорқамыз үйдің қасына өтуге деп.
Осы қаңғыбас иттермен күресті қалай жүргізіп жатырсыздар? Енді қаңғыбас иттердің белгілі ғой қай жақтан келетіні. Осы өзіміздің тұрғындардың сайтта келгенше сайтта онан кейін өздері жіберіп қояды ол итті. Керек етпейді. Көбінесе ондай жағдайлар мына күзде басталады. Өйткені жаз бойы мына дачада жүрген азаматтар, азаматшалар өздеріне жаңағы күзеттірте ма білмеймін, айтыр толған иттерді алып барады, күшіктерімен қосып. Сосын дачадан уақыты біткеннен кейін ол иттердің бәрін босатады да жібереді. Ол иттер тамақ іздеп қалаға келеді соны. Енді бұл қалада деген иттермен жаңағы күресу, жаңағы жою, жаңағы қаңғыбас иттермен мысықтарды аулау және жою біздер шешімі бұл деген Батыс Қазақстан облысының мәслихатымен бекітілді. Кезінде 16 жылғы 22 шілдедегі 5-3 шешімімен. Осы бойынша біз жаңағы қаңғыбас иттерді, мысықтарды аулап, онан кейін жаңағы 3 күнге дейін ұстаймыз. Жаңағы иелері келіп, мысықтарын, иттерін танып, өздерінің документтерін иттеріне байланысты көрсетсе, онда ол ит кейін қарай қайтарылады. Ал егер 3 күнге дейін келмеген жағдай болса, ол ит жойылады. Жақсы, хабарласып тұрған көрермен бір кен тыңдап көрейік, әңгімемізді сосын жалғастырамыз. Саламатсыз ба, сіз эфирдесіз. Алло, саламатсыз ба. Қайырлы кеш, эфирдесіз. Қайырлы кеш, мен Асқар Үсілеу ағамызға сұрақ қойғымыз келеді. Ана бір сөзге шыққан ірі қара малын мәскеменаттарға апарып сойдыртамыз дейді. Сол сойдыртқан малдың етін кімдерге апарып жейді екен деген сияқты. Егер оны адамдар жейтін болса, ауылдағы шыққан малдың иесі, ол бұртелізге шыққан мал көбіне деген күйлі болып келеді андай несі, семіз. Соны өздеріне сойуға неге рұқсат етілмейді деген сұрақ. Өте орынды сұрақ, бұртелізбен ауырған малды тұрғындар неге өздері сойып? Бұл мына ветеринария заңы бойынша, бұрыннан да қазіргі мына заң бәріңізге белгілі, заң бойынша бұл мал аулада сойылмау керек. Өйткені ол деген сойылған жерде оның қанының жаңағы қаннан тарайтын ғой, оның сосын жаңағы сөлдерден жаңағы соның бәрі жұқпалы. Енді оны деген аулада дейді. Ол жаңағы сойылған етті біздер жаңа айтып отырмыз, сою орындарында сойғаннан кейін оны деген 12 сағат жаңағы мұздатқышта, тоңазытқышта дейміз, сонда сақтағаннан кейін 12 сағаттан кейін оны өнеркәсіптік жолмен жаңа әрі қарай пайдалануға болады. Негізі 12 сағаттан кейін жаңағы мына бұртселез таяқшалары ол жойылады. Жойылады, иә? Яғни содан етті жесе зиянсыз. Етті жеуге болады. Жақсы, жаңа тоқтаған жерімізден жалғастырайық. 3 күннен кейін ит мысықты сіздер жоясыздар. Жалпы ит пен мысықтан келетін аурулардан сақтану үшін әр тұрғын үйіндегі ит пен мысыққа екпек түруге міндетті ме жалпы? Міндетті. Әр азамат өздерінің ит мысықтарын ұстағаннан кейін оны деген уақытылы жаңағы дәрі дәрмекпен жаңағы іштегі керек емес жұқпалы аурулардан құтылу керек. Сондықтан олар деген міндетті түрде иттерін тіркетіп, мысықтарын тіркетіп, жаңағы ветеринарлық станция деген бар бізде оралдық. Сонда тіркелу керек. Ол деген паспортын алу керек. Содан кейін ол паспортта олардың жаңағы егілгені, ем қолданғаны жайлы көрсетіледі. Мысалға, итке қабылған жағдайда, егер оладан иті тіркелмеген болса, паспорты болмаса, қандай шара қолданасыздар? Ит, жаңағы тіркелмеген ит болсын, тіркелген ит болсын, оны деген біреуді қауып алған болса, ол ит 10 күн біздің ветеринарлық қадағалауда болу керек. 10 күнге дейін, ол өйткені 10 күн деп айтатында, 10 күннің ішінде егер ол ит деген құтыру ауруына бір белгі берсе, онда ол ит деген міндетті түрде жойылып, оның жаңағы несі лабораторияға жіберіледі. Сондықтан ол тіпті тіркелсін, тіркелмесін, қауып алған ит әуелі жаңағы қабыл неде болу керек. Қадағалауда. Қадағалауда болады. Ал онан кейін ол ит енді иесі болмаса, ол ит жойылады. Онан кейін. Ал жойылмайтын жаңағындай иесі бар болса, ол ит деген иесіне қайтарылады. Біздің қала тұрғындарын тағы бір жиі мазалайтын мәселенің бірі бұл базарларда, дүкендерде сатылатын еттің тазалығы,
сол еттін дұрыс, ешқандай ауру малдың ет емес екендігіне көз жеткісі келеді. Жалпы базарда етті қанша уақыт тексеріп тұрасыздар? Тексеріс қалай жүргізіледі? Қалай анықтайсыздар? Базарға келген еттер міндетті түрде тексеріледі. Базарға бірінші келген ет, оның әуелі құжаттары қаралады. Әсіресе ветеринарлық анықтама деп айтылады. Сойылып келген малдың құжаты ветеринарлық анықтама номер 2 деп айтылады. Ол құжаты болған жағдайда, ол ет әрмен қарай біздің жаңа ветеринарлық дәрігерлердің қарауындағы, онан кейін олар деген жолдама береді. Ветеринарлық лаборатория. Әрбір базардың өзінің лабораториясы бар. Әрбір базарда мемлекеттік ветврач қадағалауда, бақылауда бар. Сондықтан ол деген ет жаңа лабораторияға жолданғаннан кейін ол лаборатория тексереді алдын ала оның бәрін. Онан кейін ол тексерілгеннің сараптама актісі дейді. Сараптама актісін жаңағы ветеринарлық докторға жібереді. Доктор жаңағы ветеринарлық сараптаманы қарағаннан кейін ол етті әрмен қарай сатуға жібереді. Сату рұқсат береді. Жақсы. Рұқсат береді сатуға. Хабарласып тұрған көрермен бар, тыңдап көрейік. Саламатсыз ба, сіз эфирдесіз. Алло, саламатсыз. Саламатсыз. Кеш жарық. Кеш жарық. Есім Қанбек. Айта беріңіз. Алло, жаным басты. Мына жаңа Брюссель деватса, Брюссель деген таяқша ол қандағы. Оған қарсы вакцина жасауға бола ма? Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Вакцинация деген бар жаңағы. Ол бірақ ол міндетті түрде, ол егілген мал міндетті түрде қадағалауда болу керек. Ол ешқайда қосылмау керек, өзін бөлек ұстау керек. Бұрынғы мына кездерде болды. Ана үкіметтің малдары гурт-гуртымен тұрған мезгілде әрбір гуртта ондай вакцинация жасап, жаңағы ол сол не малды да қанса жаңағы жүріп соларды қадағалап отырады. Ешқайда қоспайды. Әрбір өзінің жастарына байланысты егіледі бруцеллезге қарсы. Егер ол бруцеллезге қарсы егілген малды уақытында ол малдан жаңағы қан алған мезгілде ол жазылу керек. Ол мынау осындай уақытта егілді деп. А мына қазіргі жағдайда жеке әрбір адамның малын ондай жаңағы біреу егіледі, біреу егілмейді, сондықтан оның әрбіреуіне жазу мүмкіндік жоқ. Сондықтан ол жаңағы егер мына бруцеллезге қарсы егілген дәрі болса, ол деген ана лабораторияға жібергенде ол мына көрсетілмеген болса, ол обязательно ауру болып шыға келеді. Өйткені ана құрамында бруцеллезге жаңа қарсы несі бар. Тағы да хабарласып тұрған көрермен бар, тыңдап көрейік. Кешіріңіз, жүріп кетті деп жатыр. Яғни бруцеллезге қарсы малды еккеннен кейін оны бөлек ұстау керек. Қанша уақыт бөлек ұстау керек? Ол жаңағы ол сол несі біткенше. Ол малды қашан жойылады, ол мал өзі. Соған дейін ол бөлек ұстағанда былай ол басқаға жұқтырмайды ауруын. Оны мына қан алып неткен кезде, қан алып жаңағы лабораторияға жіберген мезгілде оны көрсете білу керек. Сосын ол гурт болып бөлек жаңағы не құрылу керек өзі. Табын болып. Жақсы. Жаңа әңгімемізді кері жалғастырайық. Базарларда еттер күнде тексеріледі деп жатырсыздар, иә? А супермаркеттердегі, дүкендердегі еттерге қаншалықты сенуге болады? Біздің жаңағы мына Орал қалалық ветеринарлық бөлімі негізінен бүкіл қалаға қарау керек. Мына супермаркеттер мен кейбір дүкендерге түсіп жатқан еттердің бәрін біз тексере алмаймыз шынына келгенде. Бірақ көп жағдайда олар біздерден лабораториядан алып, біздің жаңа базарлардан алып кетіп жатқан жағдай бар. Ол еттер тексерілген еттер. Ал енді басқа жолдармен келіп жатса, енді оны біз түгел қадағалай алмай жатырмыз қазіргі жағдайда. Мүмкіншілік те жоқ, оны бәрін тақадап алу отыр. А белгілі бір күдік болған жағдайда арыз шағым қабылдайсыздар ма? Арыз шағым түскен уақытта онда дер кезінде біз барып ол жерді барып тексеріп, жаңа неден болған, қандай қағаз бар ма жоқ па, онда біз онда оған жаңағындай шаралар қолданамыз ондай жағдайда. Енді бүгінгі жағдайда ондай болып жатқан жоқ көп. Әзірге арыз шағым жоқ қой, иә? Ондай көп шағым болған жоқ. Былтыр бір шағым бар болғаны. Барып тексерілгенде бәрі анықталған жоқ, иә? Анықталды. Рахмет. Хабарласып тұрған көрермен бар, тыңдап көрейік. Саламатсыз ба? Сіз эфирдесіз. Сіз эфирдесіз, айта беріңіз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен жаңа сұрағым, ауылда мысалға бруцеллез малдың. Алло. Айта беріңіз, айта беріңіз. Бруцеллез малдың
Бүрсөлөс мал чыгып атыр деп айтып атыр го жаңа ауылдык жерден. Яй, айта бериңиз сурагыңызды. Мал чыгып атыр деп айтып атыр го жаңа ауылдык жерден. Теледидардын даусун сал бассаңыз, сосын сурагыңызды айтыңыз. Теледидардын даусун. Өкүнүчкө орой звонок үзүлүп кетти. Биз ар кайсы эңгибимизди жалгастыра берейик. Так. Мына биз операторлор айтып жатыр. Бүрсөлөс малдын жаңагы сыйыр болса, сауып, оны сүтүн кайнатып ичүүгө бола ма дейт. Биздер энди оны негизинде сүттү ар убакта да кайнатып ичүүгөн дурус. Өйткени ал мал жаңагы текшерилгенден кийинде ауылдык жер булгасын бирөө тыгып калатын жагдайлары болот. Бирөөлөр жаңа убактында малын жаңагы бүрсөлөгө чыккан менен тапшырып болмайт. Сол убакыттарда эгер аны жуктурган жагдай болсо, ал деген өзү билбей калат. Соңуктан сүттү тек гана кайнатып ичүү керек. Кайнатып ичүү керек, э? Ауыл чарбачылыгы малдарын бирдейлендирүү жоспарлары калай жүзөгө асырылып жатыр? Ауыл чарбачылык малдарын бирдейлендирүү жоспары энди жылдын башында белгиленет. Соган байланышты жүрүп жатыр. Казыр кезде энди биздин мына округтер боюнча малды бирдейлендирүү түгөлү менен жоспарлуу түрдө өткөрүлдү жана компьютерлик базага енгизилди бүгүнкү күнгө. Рахмет, кабарлашып турган көрүнүмдөр тыңдап көрөйүк. Кеч жарык, сиз эфирдесиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Мурун Стамбулдун тайгыры деп үшүрөт. Калай деп? Айта бериңиз, айта бериңиз. Даусуңуз анык кылбайсыз, эсилмей жатыр. Казыр билемиңиз болду, Стамбулдун. Сурагыңызды нактыраак койсоңуз, сизди түшүнбөй турмуз. Мурун Стамбулдун тайгыры деп үшүрөт мал, совхоздун малы. Бүгүн билемиген жок. Өкүнүчкө орой сурак мүлдөм түшүнүксүздөй болуп тур. Үшүрөт текшерет дедиме? Жок. Бул мындай го. Негизи жаңагы бүрсөлөзгө жоспарлык күйдө эки ирет текшерилет жылына казыр кезде. Энди алгы бүрсөлөздөн жаңагы не боюнча карайтын жагдай болуп атса башкача жаңагы. Онда жаңагы бурунку кездегисин айтып отурганы го үч ирет төрт ирет болду кезинде. Мурун деген бүрсөлөз жаңагы тазалоо үчүн үч ирет төрт ирет алынды бул кезде. Энди казыркы кезде баары деген мына бюджеттен бөлүнгөн акчага да байланышты. Ал деген жаңагы бизге эки ирет не берилип тур, жоспарлуу түрдө эки ирет текшерилип отур казыркы кезде. Жалпы үйүндө мал сактап отурган адам өзү жаңагы вет дарыгердин көмөгүнсүз, уруксатынсыз түрлүү бир ауруларга каршы вакцинация салууга хакы барбы, жокпу? Жок. Хакы жок, э? Эч кандай. Осы белгилүү ауруларга өзү мына көп өзү мына жоспарлуу түрдө бар ауруларга эгилетин дарылар. Солар эгилүү керек. Ондан башка бул ауру болсо, ауру болмосо он неге эгет? Ал ауру чыкпайтын ауру болсо. Этин билдирип эмне истейт ал? Жакшы, рахмат. Соңгу сурак төмөндөгүдөй. Каламандагы ауылдар, мына Дер Күл бар, Кугозерный бар, ауылдык жерлер бар, Каламанда. Сол жердегилер ауылдык жер болсо мал сойтун билебиз, э? Солардагы малды калай текшерип отурсуздар? Жалпы Каламандагы ауылдарда ветеринарлар жеткиликтүүбү? Иә. Каламандагы осы биздин осы каланын Дер Күл, Зачаган, Кугозерный, Жылайып энди ауыл элди мекендеринде булардын ар бирөөндө биздин ветеринарлык станциянын врачтары, докторлору жумуш иштеп атыр. Бул жерде 2-2ден жаңагы врачтар нетти, тиркеүлү өздөрү убактында жаңагы мен айткан бүкүл аурулардын баарын осы докторлор текшерип, жоспарлуу түрдө өткөзүп атыр. Бүгүнкү күнгө бул ветеринарлык станциянын жаңы өткөзгөн жумуштарынын баары жоспарлы 100% орундалды. Бүгүнкү күнгө бүкүл ауруга биздер текшерип убактында бүтүрдүк азыр. Жакшы, рахмет көп-көп. Курметтүү көрөрмөндөр, бизге берилген убакыт өз мааресине келип жетти. Сизге үлкен рахмет айтабыз. Биздин тургундарыбызга кажет акпарат бергениңиз үчүн. Ардактагай, биз сиздер менен коштошобуз. Эфирде жагымдуу жаңылык менен жүздөшөйүк. Аман сау болуңуздар.